Мектеп оқушылары арасында Жас Скилс Ақмола 2023 облыстық кәсіби шеберлік чемпионаты өтіп жатыр. Онда өңірдің түкпір-түкпірінен келген 67 бала бақ сынауда. Бұл байқау жұмысшы мамандықтарға деген сұранысты арттырып, түлектерге ерте кәсіптік бағдар беруге серпін бермек. Жас Скилс 12-16 жас аралығындағы жасөспірімдерге жұмысшы мамандықтары бойынша өз дағдылары мен қабілеттерін көрсетуге мүмкіндік береді. Биыл оған 9 құзыреттілік кіріп отыр. Ұйымдастырушылардың айтуынша, бұл шара World Skills халықаралық чемпионатына дайындық кезеңі. Старались брать компетенции те. Қазіргі уақытта сұранысқа ие ауыл мектептеріне қолайлы бағыттарды таңдауға тырыстық. Балалар осы байқау арқылы сұранысқа ие дағдыларды меңгереді. Осылайша болашақта олар колледжге немесе жоғары оқу орнына түсу кезінде артықшылыққа ие болады. Қатысушылар Қосшы, Степногорск, Көкшетау қалаларынан және Біржан Сал, Егіндікөл, Бурабай, Аққөл, Ерементау, Жақсы, Целиноград аудандарынан келген. Айта кетейік, чемпионат осымен екінші мәрте ұйымдастырылып отыр. Биыл жаңадан зертханалық химиялық талдау құзыреттілігі енгізілді. Онда оқушылар ертінділерді титрлеуді және зертханалық ыдыстармен дұрыс және жылдам жұмыс істеуді үйренеді. Мы делали химический анализ воды. Суға химиялық және қарапайым талдау жасадық. Судың түсіне қаттылығына мән бердік. Сонда я құрамындағы фосфаттар, нитриттер, нитраттар бойынша анализ жүргіздім. Болашақта мамандығымызды экология саласымен байланыстырғым келеді. Себебі мен үшін бұл бағыт өте қызық. Сарапшы ретінде біз тапсырмалардың дұрыс және нақты орындалуына мән береміз. Және балаларға жаңағы тапсырмаларда берілген дескрипторлар бойынша, бізде критерийлер бар, сол критерийлер бойынша біз бүкіл сарапшылар сол жерде бағалайтын боламыз. Бұл жарысқа жалпы 44 эксперт келген. Жарыс World Skills халықаралық қозғалыс аясында ұйымдастырылған. Ерекшелігі тек қатысушылардың жасында, дейді ұйымдастырушылар. Облыстық деңгейден өткендер республикалық чемпионатқа қатысуға жолдама алады. Аида Хамитова, Сабырбек Шериязданов, Көкше, ақпарат.